Хабарымыздың соңында орайына қатысты мәлімет. Республикамыздың басым бөлігінде күннің бұзылуына байланысты дауылды ескерту жарияланды. Еліміздің солтүстігі мен шығысында секундына 20 метрге дейін екпінді жел тұрып көктайғақ болады. Маңғыстау облысында күндіз шаңды жел болса, Ақтөбеде қалың тұман күтілуде. Қызылорда, Жамбыл, Жетісу, Ұлытау өңірлерінде де тұман түседі деп болжануда. Сондай қазгидромет мамандары шығыс Қазақстанда жауын шашының артуымен өзендердегі су деңгейінің көтерілу қаупі барын хабарлайды. Елордада аздаған жел тұрып, көктайғақ болады.